Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев Тараз қаласында құрылысы қолға алынуы тиіс және құрылысы жүріп жатқан бірқатар әлеуметтік нысандарды аралады. Өңір басшысы алдымен Шөлдала алқабына барып, футболшыларға арналған бұрынғы спорттық базаның бүгінгі жай-күйін көзбен көрді. Облыс әкімі дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Нұрбол Жүнісбековтің айтуынша, КСРО дәуірінен 2009 жылға дейін қолданыста болған базаны бұрын Тараз футбол клубы пайдаланған екен. Ал нысан қазіргі таңда тозығы жеткендіктен қаңырап бос тұр. Базаны аралап көрген Бердібек Машбекұлы аумағы ат шаптырым жерді алып жатқан спорттық нысанды қайта қалпына келтіріп, кәдеге жарату керектігін баса айтты. Былтыр көне Тараз тарихи этномәдени кешенінің аумағымен шектесетін бүгінгі таңда облыс орталығының ажарын ашып сәнін келтіріп тұрған Арбат 1, Арбат 2 жобалары жүзеге асқаны белгілі. Қазіргі таңда Арбат 3 жобасы жүзеге асырылуда. Март сауда орталығының артындағы 2,147 гектар алып құрылыс алаңына айналған. Мұнда ұзындығы 320 метр, ені 4,14 метр болатын су бұрқағы салынып, көлік тұрағы да қарастырылған. Сондай-ақ аумағын абаттандыру, көгалдандыру және ішкі архитектуралық формаларды қою жұмыстары атқарылған. Облыс әкімі Арбатты аралап, жаңадан салынып жатқан кәсіпкерлік бағыттағы нысандар мен жаңартудан өтіп жатқан бұрынғы Әулиеата мешітінің құрылыс жұмысымен танысты. Әулиеата мешіті ұлыстың ұлы күні мерекесіне дейін пайдалануға беріледі деп күтілуде. Төбесіне жаңадан күмбез орнатылып, сыртқы қабырғасы қыш жапсырмалармен қапталып жатқан мешіт құрылысы қызу жүргізілуде. Ал екі қабаттан тұратын астында асханасы, қонақ күтетін залы, үстіңгі қабатында балалар ойын алаңы бар. Осы текте сан түрлі бағыттағы барлығы 5 кәсіпкерлік нысанның құрылыс жұмыстары уақытынан кеш шығып жатыр екен. Сәулеті де көзге қораш көрініп тұр. Өңір басшысы қала әкімі Айтқазы Қарабалаев пен мердігерлерге де Тараз әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы акционерлік қоғамы секілді басқа да жауапты мекемелерге жұмысты талапқа сай атқаруды 20 наурызға дейін нысан құрылысының сыртқы әрлеу жұмыстарын аяқтауды жеткізді. Бұдан кейін Бердібек Машбекұлы Бейбітшілік көшесінің бойында салынып жатқан Централ парк көпқабатты тұрғын үй кешеніне ат басын бұрды. 3000 шаршы метр аумақта орналасқан 3 қабатты тұрғын үй 24 пәтерлі екен. Құрылыс жұмысын жүргізіп жатқан ғимарат стройком жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Қалдарбек Сматовтың айтуынша, мұнда 70 адам еңбек етуде. Құрылысшылар жұмыс көлеміне қарай ай сайын 120 мың теңгеден аса жалақы алады. Өз кезегінде Бердібек Сапарбаев аталған тұрғын үй құрылысының сапасына мән беріп, мердігерге мүмкіндігінше үйдің қабырғасын қаптауға сары түсті кірпіштерді де пайдалану қажеттігін еске салды. Ырсал Кенжалиев, Еламан Жорақұл, Мейірбек Сауранбаев, 77 News.